Ассаламу алейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге Қазақ ТВ арнасы, микрофон алдында Эльдар Аленов. Пайғамбарымыздың бір хадистерінде оған Алланың сәлемі мен саламаты болсын, былай делінеді. Сендер өзге әйелдермен зина жасамаңдар, сонда басқа еркектерде сендердің әйелдеріңмен зина жасамайды делінген. Мынадай бір оқиға орын алған. Жасы келген ер азамат өзінің жастық шағын еске алу үшін жеңіл жүрісті қыздарды іздеп кәнизактар үйіне келеді. Жасы ең кіші қызға тапсырыс беріп, соны күтіп отырады. Бірнеше минуттан кейін оған бір қызды алып келеді. Ең масқарасы сол, әлгі қыз жаңағы шалдың немересі болып шығады. Не істерін білмеген қария сол жерде кірерге тесік таппай өз-өзіне қол жұмсайды. Мұның барлығы дін тұрғысында ескертілген дүниелер. Хадисте былай айтылады. Өзге еркектер өздері өзге әйелдермен зина жасайтын еркектердің әйелімен зина жасайды делінеді. Осы тақырыпқа қатысты тағы да бір сұмдық оқиғаны айтып берейін. Ал сіз осы оқиғаларға қатысты өз пікіріңізді жазып қалдырыңыз. Маған және өзге де көрермендерге бұл пікірлер өте қызық әрі өте маңызды. Бірде пайғамбарымызға оған Алланың сәлемі мен саламаты болсын. Умар ибн Хаддаб келеді. Ол жылап тұрады. Сонда пайғамбар одан, сен неге жылап тұрсың деп сұрайды. О Алланың елшісі, есіктің алдында бір жас жігіт жылап тұр. Оның жағдайын естігеннен кейін менің жүрегім елжіреп кетті дейді. Сонда пайғамбар тұрып, маған ол жігітті алып кел дейді. Әлгі жас жігіт пайғамбардың алдына келгенде, олардың арасында мынадай әңгіме болыпты. Бозбала, сен неге жылап тұрсың дейді пайғамбар. О Алланың елшісі, мен өз кінәлерім үшін жылап тұрмын. Мен жаратқанның ашу ызасынан қорқамын дейді. Сонда пайғамбар, сен тыйым салынған нәрсені жасап қойдың ба деп сұрайды. Жоқ дейді. Әлде сен біреуді жазықсыз өлтіріп қойдың ба дейді. Жоқ деп жауап берді бозбала. Сонда пайғамбар оған, онда жаратқан Аллах тағала сенің күнәңді кешіреді дейді. Тіпті ол күні жеті аспан жеті жерде болса да Алла мейірімді, ол сені кешіреді дейді. Сонда әлгі жігіт тұрып, жоқ Алланың елшісі, менің күнәм өте ауыр, маған кешірім жоқ деп жылайды. Пайғамбар оған, ең ауыр күнәлерді тек жаратқан Аллах тағала ғана кешіреді. Сен өз күнәң жайлы маған айтып бер дейді. Мен сізден ұяламын дейді жас жігіт. Пайғамбар, айт ішің дегені дейді. О Аллах тағаланың елшісі, мен қабірлерді қазып, ондағы адамдардың киімдерін, әшекейлерін, құнды дүниелерін ұрлаймын. Бірде жап жас қыз өмірден озды. Мен әдеттегідей оның қабіріне барып, бейтін қазып, оның үстіндегі барлық заттарын сыпырып алдым. Бірақ ол жерден кететін кезде, мен оның сұлу екенін аңғардым. Нәпсімді тия алмадым. Мен сол сәтте албасты, қара басты. Мен өзімді ұсталмай, оны мен зина жасап қойдым. Сол кезде мен кетуге жиналып жатқанда, кенет жаңағы қыз бейіттен тұрып, маған қарап сөйледі. Бозбала, сен күнәға белшеңіңнен баттың. Сен қалайша Аллах тағаладан, қиямет күнінен қорықпастан мені масқара еттің. Дәл сол қиямет күні зиян тигізген адам зардап шеккеннің алдында жауап береді. Сен мені барлық өлілердің алдында масқара еттің ғой депті әлгі қабірдегі қыз бозбалаға. Осы болған жағдайды пайғамбарға баяндап бергеннен кейін пайғамбар саған кешірім жоқ деп әлгі бозбаланы қуып шығыпты. Осы оқиғадан кейін 40 күн өткеннен соң бозбала жаратқан емізге жалбарынады. О Аллах тағала, егер сен мені кешірген болсаң, бұл жайында пайғамбар Мұхаммедке бір белгі бер дейді. Егер кешірмеген болсаң, аспаннан маған от жаудыр. Мен сол отқа түсіп, күйіп пісуге дайынмын дейді. Содан кейін пайғамбар Мұхаммедке Жәбірейіл періште келіпті. Пайғамбарға әлгі бозбаланың күнәсі кешірілген хабарлайды. Құрметті бауырлар, хадистерде тірі қызбен жасалған зина, өлі қызбен жасалған зинадан да өте ауыр күнә болып саналады делінеді. Егер бұрындары білместіктен зина жасап қойсаңыздар, жаратқан Аллах тағаламыздан кешірім сұрап, алдағы уақытта ондай ауыр күнәлерден аулақ болғайсыздар. Құрметті бауырлар, менің осындай пайдалы шығарылымдарымды қолдайтын болсаңыздар, осы видеоға лайк басып, әлеуметтік желілерде бөлісулеріңізді сұраймын. Аман, сау болыңыздар. Достар,
Біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.